сұлу аналар және біздің кішкентай ғана балақайлар. Көңіл күйлеріңіз қалай? Бізде Кәусар екеумізде қандай Кәусар? Жақсы. Жақсы. Біздің көңіл күйіміз өте керемет. Бүгін біз аналарымызға пайдалы кеңесті ұсынбақпыз. Біз бүгін ыстық тамақтың астына қоятын арнайы төсеніш жасаймыз. Бұл бізге ыстық тамақты алып келген уақытта дастарханымыз күйіп қалмас үшін қажет. Бізге ол үшін не керек екенін біз қазір сіздерге айтамыз. Кәусар, бұл не бізде? Ыстық желім. Ыстық желім қажет. Қайшы. Қайшы. Фетр қағаз керек. Бұл қандай түс? Қызыл. Қызыл. Мынау бізде ал қызыл түс, және қандай түс? Ақ. Ақ түс керек екен. Бұл көп уақыттарыңызды алмайды. Кішкене ғана бір 5-10 минуттың ішінде әдемі етіп дайындауларыңызға болады. Ендеше біз бастаймыз. Ең алдымен ақ түсті фетрді алып, екі қабаттадым. Екі қабаттап, кез келген мен бүгін жаңағындай осындай кішкентай бала, біздің Кәусарымыздың ойнайтын бұл шелегі, кез келген баласы бар үйде бар деп ойлайым. Бұл бізге, яғни дөңгелекті сызып алу үшін, яғни қажет. Төсенішіміз ұзаққа жетсін деп біз осылай екеуін қиып алдық. Енді бұны біз бір-біріне ыстық желімнің көмегімен жабыстырамыз. Міне біз жабыстырып алдық. Енді бұны тек осылай ғана қойсақ, бұл ешқандай да әдемі болмайды. Сол себепті қызыл түсті фетрден біз осын үстіне ою жабыстырсақ, бұл әдемі қазақы нақышта кереметтей төсеніш болады деп ойлаймын. Міне, осылайынан оюды қиып алдым. Енді қазір мен осыны осы төсенішіміздің бетіне ыстық желімнің көмегімен жабыстырамын. Міне, бізде осындай төсеніш шықты. Енді мен мына жаңағыдай басқа түстерін әкелген себебім осы түстерден де, яғни шайнектің астына да кішігірімін кішкентай төсеніш жасауға болады. Қазір мен осы алқызыл түстен де осындай кереметтей төсеніш жасаймын. Дөңгелей кетіп, қиып алдық. Осыны да жаңағы ақ түсті төсенішіміз секілді ортасын ыстық желімен жабыстырамыз. Тек қана ою емес, онымен қоса гүлдерді де гүл етіп қисақ та болады, Кәусар? Иә. Осындай гүлді қазір осы төсенішіміздің ортасына не істейміз, Кәусар, айтшы? Не істеп атырмын? Жабыстырамыз, е? Міне, аз ғана уақыттың ішінде осындай кереметтей дүниелерді жасадық. Сіздер де үйлеріңізде осындай дүниелерді жасап, балаларыңызға үйретіп, жүре беріңіздер. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!